Армысыздар көз қарақты көрермен эфирде шарайна жаналықтары тізгінде мен Камила Нартова. Бүгін қаламызда Шәкәрім Құдайбердіұлы атындағы оқу орнында Абай облысының дін істері басқармасының ұйымдастыруымен рухани келісім күніне орай толеранттылық, бейбітшілік пен келісімнің іргетасы атты форум өтті. Толығырақ сюжетте. Форумның мақсаты қоғамда толеранттық рухани келісім идеяларын нығайту, азаматтарды ортақ рухани және адамгершілік құндылықтар төңірегінде біріктіру болды. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Жылда 18 қазан ол біздің республикамыз бойынша рухани келісім күні аталып өтеді. Бұл атауда, атауының өзінде үлкен мән жатыр. Рухани келісім. Қазіргі әлемдегі мына 100 жылдан аса геосаяси мәселенің ішінде көптеген қақтығыстар осы рухани келісімнің үлкен дағдарысқа ұшырауынан болып жатыр. Осы тұрғыда біздің мемлекетіміз өзінің көп векторлы саясатының бір бөлігі, бір үлкен бағыты ол діни конфессиялардың сенімдеріне, яғни құқықтарына белгілі мөлшерде еркіндік беру. Және де сол діни конфессияларды біз көп этностан тұратын мемлекет болғаннан кейін бір-біріне жақын ұстау, тату ұстау, араларын жаңа қарым-қатынасын жақсарту сияқты үлкен шаралар ол жылда әр деңгейде өтеді. Республикалық деңгей, облыстық деңгей, тіпті аудан ауылдық деңгейде өтіп жатады. Аталған іс-шараға діни бірлестіктердің ішкі саясат бөлімдерінің өкілдері мен ақпараттық түсіндіру тобының мүшелері қатысып, форумның конфессияаралық қарым-қатынасты нығайтуға ықпалы зор екенін атап өтті. Отырыс облыс әкімінің орынбасары Жасұлан Сәрсебаевтың кіріспе сөзінен басталып, конфессияаралық келісімді нығайтуға қосқан елеулі үлесі үшін облыс әкімінің атынан алғыс хаттар табыс етті. Бүгінгі 18 қазан рухани келісім күні. Ұлтына, дініне қарамастан барлық халықты топтастыратын, бірлікке, татулыққа шақыратын жылда аталып өтетін еліміздегі бір басты мерекелердің бірі. Енді еліміздегі жүргізіліп жатқан сындарлы саясаттың арқасында жалпы бізде еліміздегі осы конфессияаралық татулықтың өзінің бір белгілі моделі пайда болды. Форум облыстың дін істері басқармасының басшысы Сқақовтың, облыстың бас имамы Асқар Мұқановтың және Орыс православиелік шіркеуінің басшысы Евгений Ягановтың баяндамасымен жалғасып, онда адамдарға радикалды ағымдардың әсер етуінен бастап, Қазақстанда және әлемде болып жатқан қазіргі діни үрдістерге дейінгі өзекті тақырыптарды талқылады. Всех жителей области Абай. Барша Абай ауданының тұрғындарын мерекемен құттықтаймын. Рухани келісім күні мерекесі құтты болсын. Рухани келісім дегеніміз өзімізге сәйкес келмейтін сенімдер мен дәстүрлерге тек толеранттылық пен шыдамдылық танытпайтындығымыз. Барлығымен үйлесімде өмір сүру керек. Форумның одан әрі жұмысы екі бағыт бойынша панельдік секцияларда өтті. Ақпараттық түсіндіру тобының мүшелеріне және ішкі саясат бөлімдерінің мамандарына арналған оқыту семинарлары, діни бірлестіктер басшылары арасында интеллектуалды ойын. Форум шеңберіне діни бірлестіктер басшыларының қалада көшет отырғызу акциясы өткізілді. Гүлназ Жанболатқызы, Ғалижан Сакенов, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Семейде Абай облысы ішкі саясат басқармасын бастамасымен дәстүрлі этно-халық фестивалі өтті. Биыл екінші рет өткізіліп отырған фестиваль этносаралық корпоративтік және мәдени байланыстыруды дамыту үшін жақсы мүмкіндік. Фестивальдің мақсаты – халықтарды рухани мәдениет саласында өзара байыту және сонымен бірге олардың ұлттық болмысын сақтау және дамыту. Сондай-ақ қазақтың ұлттық өнерін жетік меңгерген этностарды қолдау. Іс-шараның басты міндеті – толеранттық мәдениетін қалыптастырып, этностар арасындағы байланысты нығайту және тұрақты шығармашылық алмасу үшін жағдай жасау. Фестиваль музыка және би саласындағы үздік шығармашылық жұмыстарды дарынды авторлар мен орындаушыларды танытуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар кәсіби қарым-қатынас үшін жағдай жасап, серіктестік орнату мен жаңа шығармашылық жобаларды қолдауға да жақсы мүмкіндік. Бүгін
рухани келісім күні құрметіне біз облысымызда жастар арасындағы ұлтаралық, дінаралық келісім құндылықтарын насихаттау мақсатында осыменен екінші жыл қатарынан дәстүрлі этнохалық фестивалін өткізіп отырмыз. Бұндағы мақсат облысымыздың түкпір-түкпіріндегі жастардың басын қосу, аға ұрпақ пен кейінгі іні ұрпақ арасындағы сабақтастық жігін үзбей, мемлекетімізде қалыптасқан ұлтаралық келісім моделін насихаттау. Бұл жерде өнер, спорт, шеберлік сияқты категориялар бойынша сайыстар өтіп, кіл мықтылар жеңіс тұғырынан көрінеді деп ойлаймыз. Мақсат біреулерді жарыстырып қою емес, керісінше бәсекеде үздік-үздік жастарды анықтау арқылы осы қоғамдық құндылықтарды насихаттаушылардың легін көбейту. Абай облысының ішкі саясат басқармасының бастамасымен этносаралық тұрақтылықты сақтау, еліміздің біртұтастығын нығайту мен ұлттық құндылықтарымызды насихаттау мақсатында жыл басынан бастап этномедиация орталығы ашылды. Этнофест жастар фестивалі, облыстық оқыту семинар-тренингі, түрлі сайыстар, облысымыздың қала және аудандарында лекциялар мен кездесулер өткізілді. Фестиваль барысында этнохалық шеберханасы аясында түрлі ұлт өкілдеріне, олардың халқына, салт-дәстүріне, табиғатына және тарихына қатысты қолөнер көрмесі қойылды. Шығармашылық этнохалық аясында облыс орталығы Семей қаласынан бөлек Бородулиха, Жарма, Жар аудандарынан жиналған түрлі ұлт өкілдері өз өнерлерін көрсетті. Этнохалықтық фестиваль деген өте бір жүректі жылытатын жағымды дүние. Өйткені мына қарасаңыздар, мында бізде барлық ұлттың өкілдері ұлттық киімдерімен, ұлттық қолөнерлерімен, ұлттық тағамдарымен келіп, бұл енді халықтардың достастығы ғой. Бүкіл Қазақстанда тұратын халықтар бірін бірі білсін, жақын араласын деп, тіпті былайша айтқанда бізде оқитын шетел, Пакистан, Индияның азаматтары да осында ұлттық киімдерімен осыған қатысып жатыр. Бұл біздің халықтар, Қазақстандағы халықтар достығының бір куәсі, осының өте жақсы дамығандығын білдіреді. Мынау Абай облысының ішкі саясат бөлімі өткізіп жатқан осы этнохалықтық фестивалі өз дәрежесінде деп ойлаймын, өз дәрежесінде деп ойлаймын. Бізді осыған қатысқанына өзім осы бүкіл ұлттың арасында жүргенімді қуаныштымын. Сондай ақ іс-шара барысында келген қонақтар түрлі ұлт өкілдерінің ұлттық нақыштағы киім үлгілерін тамашалады. Сонымен қатар жастар этнохалық алаңында спорттық сайыстар да өткізілді. Атап айтсақ, арқан тарту, қол күрес, гір көтеру, асық ату, тоғызқұмалақ ойындары. Біз бүгін сән салтанаты жарасқан этнохалық фестиваліне келіп тұрмыз. Бұл фестиваль 25 қазан республика күні қарсаңында ұйымдастырылып отырғанына өте қуаныштымыз. Осындай керемет ортада өзіміздің талантымызды, қолөнер бұйымдарымызды көрсетіп көрмеге қою біз үшін үлкен мәртебе. Концерттік іс-шараның қорытындысында спорттық ойындар мен сән сайысының жеңімпаздары арнайы сыйлықтармен марапатталды. Мерей Серікқызы, Ғалижан Сакенов, Алеша Рабилов, ТВК телеарнасы. Семейде аумақты қорғаныс бригадасына жауынгерлік туды тапсыру рәсімі өтті. Жауынгерлік туды тапсыру рәсімі Семейдің орталық алаңында өтті. Оған Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев, қорғаныс министрінің бірінші орынбасары қарулы күштер бас штабының бастығы генерал-лейтенант Сұлтан Камалединов, шығыс өңірлік қолбасшылық әскерлерінің қолбасшысы полковник Женіс Маралов, Абай гарнизон әскери бөлімінің жеке құрамы және Жас Ұлан ерлер лицейінің тәрбиеленушілері қатысты. Бүгін Семейде Кёкушинкай Канкаратеден Қазақстан Республикасының біріншілігі өтті. Жарыс мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жасөспірімдерді бұқаралық спортқа бейімдеу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Толығырақ әріптесім тарқатсын. Аталмыш іс-шара Семей қаласының дене шынықтыру және сауықтыру кешенінде өтті. Жарыста әртүрлі жастағы балалар өз бақтарын сынап өнерлерін көрсетті. Жас спортшылар жас ерекшеліктеріне қарай топтастырылып, татамиде қыздар және ұлдар командасына бөлінді. Олардың жас ерекшеліктері 6 жастан 12 жасқа дейін. Бүгін міне Абай облысы Семей қаласында өтіп жатқан республикалық Кёкушинкай Карате федерациясының ұйымдастыруымен
Қазақстан Республикасының біріншілігі. Бұл біріншілікте тек қана балалар ғана қатысады. 6 жастан 11 жасқа қоса, 12 жасқа дейін ғой енді балалардың арасында үлкен біріншілік. Мұн жерде жарысқа Қазақстанның барлық аумақтарынан осы спортшылар қатысқалы жатыр. Бүгінгі қатысушылардың саны 300-ден артық спортшы бар. Бұл дегеніміз әр облыстан іріктеліп ең мықты балаларымыз келіп отыр. Бұл деген бір Қазақстан Республикасының біріншілігі, бұл ұлттық құрама балалар арасында ұлттық құрама командасын іріктеу болып есептеледі. Және алдағы сәуір айында Жапонияда әлем біріншілігі өтеді. Сол әлем біріншілігіне ұлттық құрама команда сапын құрау болып есептеледі. Енді біздің басты мақсатымыз енді әрине бұл салауатты өмір салтын насихаттау, енді жас ұрпақты тәрбиелеу. Бүгінгі жастарға үлкен бір кішкентай балалар арасындағы үлкен жасқа дейінгі осы спорттың мықты және бұқаралық спорт түрінде мақсатта көрсетіп жатқан жұмысымыз бар. Жарысқа Қазақстанның түкпір-түкпірінен, яғни 12 облыстан 300-ден астам спортшы қатысуда. Ерекше қабілетімен көзге түсіп, жүлдегерлер қатарына іліккен 7 жастағы Жантөре Жұманбай қуанышымен бөлісті. Мен Абай облысы Чипанет облысынан қатысып отырмын. 44-ші мектептен мен жақсы дайындалып, бірінші орын алдым. Біз жақсы орын алдық, мен бірінші орын алдым. Мен қатты қуанып тұрмын. Айта кету керек, спорттың бұл түріне соңғы жылдары қызығушылық жоғары. Әсіресе балалар арасында кеңінен таралып отыр. Еліміз бойынша 10 мыңнан астам адам тұрақты түрде шұғылданады. Бүгінгі іс-шараны айта кетсек, бұл мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес бұқаралық спортты, оның ішінде жасөспірімдерді бұқаралық спортқа бейімдеу. Қазіргі таңда облыс басшылығы мен қала басшылығы мен бұл мәселе қатаң бақылауда, жеке бақылауында деп айтсақ болады. Қазіргі таңда бұл іс-шараға өңіріміздің 12 облыстың аймағынан келіп отыр қонақтар, спортшылар. Бұндай іс-шараларды біз қала бойынша, облыс бойынша қазіргі таңда өзіміздің жоспарымыз бар, соған байланысты өткізіп жатырмыз. Қазіргі таңда облыс басшысының, қала басшысының тапсырмасына сәйкес аймақта көптеген спорт объекттері ел игілігіне тапсыруға берілді. Сонымен қатар алдағымызда 1-2 жылдықта тағы да көптеген спорт объекттері салу жоспарланып жатыр қаламызда. Жарыс соңында іріктеу кезеңінде бақ сынаған спортшылардың үздіктері анықталып, арнайы марапаттау қағаздары мен медальдар табысталды. Мақпал Жүнісова, Андрей Асачи, Алишер Абилов, ТВ6 телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легосымен тәмам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.